Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Хикмет телерадио студиясы ұсынады. Аузу биллахи мин шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ас-салату ас-саляму аля сайдина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва хлул уқдата мин лисани яфқаху қаули. Ассаляму алейкум, құрметті тыңдарман қауым. Сіздердің назарларыңызға мұсылман және уақыт дәрістеріміздің топтамасының жалғасы. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы уақыттың ақиқаты. Бұған дейін құрметті бауырлар, сіздермен уақыттың қадір қасиеті, жастық шақтың маңыздылығы, адамның өмірге жаңаша көзқараспен қарауға себеп болатын өлім хақында, сол секілді уақытты жүйелі қолданудың пайдалары жайында сіздермен сұхбат құрған болатынбыз. Бүгінгі тақырыбымызда сол тақырыптар аясында уақыттың ақиқаты. Уақыттың бірінші ақиқаты, құрметті бауырлар, уақыт жылдам өтуде. Баяғыдай емес, аптамыз күн секілді, күніміз сағат секілді зырылдап өтіп жатыр. Бір жұманы шығарып салсақ, артынан екінші жұма зуылдап келіп қалады. Кеше ғана сапқа тұрып жұма намазын оқыған секілді едік, бүгінде қалай жұманың келіп қалғанын байқамай қалдық. Сол баяғы сағаттар, сол баяғы секундтар, минуттар, бірақ уақыт өте жылдам өтуде. 90-дағы егер ақсақалдан ақсақал, өміріңіз қалай өтті деп сұрасаңыз, ол кісінің жауабы былай болар еді. Әй баламай, қайтесің, уақыт деген зырылдап өте шықты ғой деп. Кезінде 1000 жасқа жуық өмір сүрген Нұх пайғамбарға Әзірейіл періште келген кезде былай деп сұраған екен: пайғамбарлардың ішіндегі ең ұзақ жасаған пайғамбарсың, өмірің қалай өтті деп. Сол кезде Нұх пайғамбар үйдің бір есігінен кіріп, екінші есігінен шыққандай болдым деген екен. Яғни өмірдің қысқалығын айтқан екен. Әрине, пайғамбарлар, ізгі салихалар, ғалымдардың уақыты зуылдап өткенмен де өте орнымен Аллаһтың жолында, құлшылықта, дағуат жолында, ілім жолында, қоғамға пайда келтіру жолында өтіп жатыр. Ал біздің уақытымыз қалай өтіп жатыр, құрметті бауырлар? Біз уақытымыз өтіп кетсе, жылдам өтсе, біз кешінше қуанамыз. Уақытымыз жылдам өтіп кетті ғой деп. Күнделікті теледидар, ғаламтордың алдында сағаттап отырған уақыттарымызға біз өкінбейміз. Күнделікті теледидар, ғаламтордың алдында өткен сағаттарымыз біздер үшін бір секундтар секілді өте шығуда. Неге олай? Өйткені адам баласы ол уақыттарда өзінің санасына иелік ете алмайды. Оның тек қана денесі ғана осы әлемде, ал санасы, ой өрісі мүлдем басқа әлемде жүр. Теледидардағы актерлардың тіршілігіне көшкен. Олар қалай өмір сүрсе, ол да солай өмір сүруде. Олар күлсе күледі, жыласа жылайды. Ол бейне бір ұйқыда секілді. Оның айналасындағы болып жатқан жайттар оның есіне кіріп те шықпайды. Егер адамның сол кинодағы қызықты жайттарды сұрайтын болсақ, жіпке тізгендей етіп сізге айтып береді. Осындай да осындай, осылай айтқан кезде ол былай деп жауап берді, осындай қызықтары болды деген секілді. А бірақ өзінің өмірлік шынайы киносындағы өмірінің қызықты тұстарын сұрасаңыз, кей кезде тілі күрмеліп жауап бере алмай қалады. Яғни бұл дегеніміз адам өзінің өмірімен емес, біреудің өмірімен өмір сүріп жатқанының белгісі. Егер қазіргі заманда ғылым білім дамыған, техника дамыған заманда, ғаламтор дамыған заманда егер сіз уақытыңызға осындай немқұрайлы қарайтын болсаңыз, өміріңіздің қалай өткенін білмей қаласыз. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде былай дейді: «Кәннахум яума яраунаха лам йалбасу илля ашиятан ау духаха». Олар сол күнді көргенде дүниеде бір кеш немесе бір сәскелік уақыт қана тұрғандай болады дейді. Яғни аз уақыт қана өмір сүргендей сезінеді дейді. Өйткені өмірінің көп бөлігі босқа кеткен. Уақыттың бір ақиқаты ол уақыттың жылдам өтуі. Алайда жылдам өткінші уақытты пайдаға асыру, құрметті бауырым, сіздің қолыңызда. Енді уақыттың екінші ақиқатына көшетін болсақ, уақыт қайтып оралмайды және орны толмайды. Өтіп кеткен жылдар, айлар, күндер, тіпті сағаттар қайтып оралмайды және бос өткен уақыттардың орны толмайды. Осы турасында Хасан Басри былай деп айтқан екен: «Әр атқан таңым саған былай дейді: міне, мен бүгін сен үшін жаратылдым. Шаман келгенше бос жібермей амал жасап қал. Егер мені өткізіп алсаң, қияметте қайтып оралмаймын» дейді. Енді ойланып қараңызшы бауырым, қанша күніміз біздің пайдаға
асты, қаншама күніміз бос өтті. Қаншама күннің біз хақысын бердік, қаншама күннің біз хақысын бере алмады құрметті бауырым. Біздің бүкіл дене мүшеміз, көзіміз, қолымыз, құлағымыз, барша дене мүшеміз біздерге қиямет күні қарсы куәлік болады. Соны есте сақтауымыз керек құрметті бауырым. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде Яума ташхаду алейхим алсинатухум ва айдихим ва арджулухум бима кану яамалун. Қиямет күні олардың тілдері, һәм қолдары дүниеде не істеп, не қойғанын жепке тізгінде етіп, айтып беріп, өздеріне қарсы куә болады дейді. Ең алғаш мұсылмандардың бірі болған Әбу Бәкір қайтыс болар шағында Омарға ұзақ бір өсиет айтады. Сол өсиеттің ішіндегі бір үзіндісі ол былай дейді. Инни мусика би васиятин. Мен саған бір өсиет айтайын. Ин хафиздаха. Егер сен оны жадыңда сақтай білсең. Инна лиллахи хаққан бин нахари. Шын мәнінде Раббыңның алдында сенің күндіз міндетің бар дейді. Ла яқбалуху филлайли. Оны ол түнде қабыл етпейді дейді. Валиллахи хаққун биллайли ла яқбалуху фин нахари. Сол секілді Раббыңның алдында сенің түнде де міндетің бар дейді. Бірақ оны күндіз қабыл етпейді дейді. Уля тақбалу нафилатан хатта туадда фаридатун дейді. Сол секілді қосымша амалдар қабыл етілмейді дейді. Егер сен міндетті амалдарды іске асырмайынша дейді. Яғни бұл Әбу Бәкірдің өсиеті намазға қатысты айтылғанмен де жалпы уақытқа да қатысты айтылып тұр. Яғни адамның әр уақытының өзінің бір үлесі бар. Сол секілді міндетті амалдарды орындамайынша қосымша амалдар орындалмайды. Адамның уақытының жүйелі қолдану керектігін айтып тұр. Құрметті бауырым, мән беріп қарашы. Адамның әр жасының өзінің алар үлесі бар. Соны ұмытпағайсың. Әр жасының алар үлесі, несібесі, берекесі бар. 20 жаста істеу керек істі сіз қартайғанда істей алмайсыз. Ілім алатын жаста ілім алу керек. Үйленетін кезде үйлену керек. Іліміңізді іске асырып, дінге, халыққа қызмет етер кезде қызметіңізді жасауыңыз керек. Сол секілді құрметті бауырым, күш-қуат кемеген кезде, рас кезде алған іліміңізді, өмірде көрген қиыншылықтарыңызды, тәжірибеңізді жастарға айтар кез туады. Әрине, ақыл айтып, дана болып, жол сілтеу үшін де оған дейінгі кезеңдерді абыроймен атқаруыңыз қажет. Қазақта мындай бір сөз бар ғой. Жасыңды байқарың болмаса, қартайғанда айтарың болмайды дейді. Бұл тектен-тек айтылған сөз емес. Бұған дейінгі кезеңдерді сіз абыроймен өткеруіңіз қажет. Я жасыңызды ілім алып қалмасаңыз, егде тартқанда ілім алуыңыз қиынға соғады. Арапта мындай бір мақал бар. Жас кезде алған ілім тасқа қашылған таңба секілді дейді. Яғни әр кездің өзінің амалы, әр кездің өзінің ісі бар. Сіз сол алған іліміңізді тәжірибе ретінде іске асыра шақта ілім алып жатсаңыз, сіз көштен қалғаныңыз. Бұның мысалы кеш үйленген кейбір бауырлардың жағдайына ұқсайды. 40-та үйленсеңіз, енді бала сүйіп, өмірге қадам басып жатқан кезде сіздің құрдастарыңыздың алды немере сүйіп жатуы мүмкін. Яғни бұл дегеніміз сіздің көштен қалғаныңыз. Әрине ештен кеші жоқ дейді қазақ, дегенмен де әр нәрсенің уақытында істелгені абзал. Бұл жерде ең маңызды нәрсе құрметті бауырым, өмірдегі кеткен ағаттылықтар, айтқан сөздер, істеген арты өкінішке ұласқан амалдарыңыз. Сіз оларды өшіре алмайсыз құрметті бауырым. Әрине тек қана шынайы тәубе жасап, шынайы Алладан кешірім сұрасаңыз ғана оның орны бөлек. Уақыттың үшінші ақиқаты, уақыт дүниедегі ең қымбат дүние. Егер уақытты қайтып оралмайтын, орны толмайтын дүние десек, уақыт адам үшін ең қымбат қазына болмақ. Өйткені адам баласы уақыт ішінде амал жасайды, ілім алады, дүние табады. Тіпті адамның жұмыс істеген кездегі жалақысы да сол істеген уақытына байланысты төленеді. Яғни қазіргі заманда тіпті жұмыс істеген кезде де әр уақытыңызды сол жұмыс беруші тараптың әр уақытында тиімді, тиісті қолданудың өзі бұл сіз үшін үлкен аманат құрметті бауырым. Не үшін уақыт дүниеден де қымбат? Мысалға алайық. Егер қалтаңыздан, әмияныңыздан, байқаусыздан 100 теңге түсіп қалса, сіз сол 100 теңгеңізге уайымдайсыз. Соны есіңізден шығармайсыз. Ал қаншама сағаттарымыз, қаншама күндеріміз құрметті бауырым бос кетіп жатыр. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде былай дейді. Я айюхаллазина аману ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикрилла.
وما يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. بلايتن مغنسة وربم ديدا مغن أزغن وقت مرسد برسين ديدا جات بايت ترماي قايرم درساب موزيكي صدقة بيرب إزغي جاندردن قطارن داق болардым. Яни адам баласы осылай жалбарынады екен құрметті бауырым. Осындай жағдайға түсіп қалмас үшін шамамыз келгенше өмірімізді зая кетірмейік. Уақыттың төртінші қасиеті құрметті бауырым, уақытты сақтап, кейін қолданамаймыз. Яни уақытты біз керегінше тоқтатып, керегінше пайдалана алмаймыз. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассаламның да бір хадисі бар. Мә мин яумин талаат шамсуху фихи илля якул дейді. Күні шуақта батқан әрбір күн саған былай дейді. من استطاع أن يعجل في الخير فليعجله. Егер жақсылыққа ұмтылған болсаң, асыққайсың деді. فإني غير مكرر عليكم деді. Өйткені мен сен үшін ендігәрі қайталанбаймын деді. Біздің әрбір күніміз бір тарих. Әрбір күніміз өзгеше құрметті бауырым. Сіз ұнамаған күндеріңізді, бос уақыт өткен күндеріңізді видеоны монтаждаған секілді кесіп алып, орнына жақсы күндеріңізді қоя алмайсыз. Уақытыңыз кетті, өте барды. Яғни сіз әрбір амалыңызға, әрбір айтқан сөзіңізге, әрбір іс-әрекетіңізге ертең Алланың алдында жауап бересіз. Уақыттың бесінші ақиқаты құрметті бауырым. Уақыт баршамызға бірдей үлестірілген. Біреуге артық, біреуге кем қылмаған құрметті бауырым. Өмірдегі әлемдегі байға да, кедейге де Алла Тағала 24 сағат берген. Сол 24 сағат аясында барша адам баласы әрекет жасауда. Сіз өміріңіздің мәнсіздігін, өзіңіздің қоғам алдындағы құнсыздығыңызды, өмірдегі сәтсіздіктеріңізді сіз тағдырға салып ақтала алмайсыз. Өйткені қасыңыздағы бауырыңызға да 24 сағат берілсе, сізге де 24 сағат берілген. Барша адамдарға 24 сағат берілген. Құрметті бауырым, уақыттың балансын сақтай білу керек. Уақытты дұрыс қолдана білудің өзі уақытты түрлендіре білу. Яғни уақыттың ішіне сіздің құлшылығыңызда кіреді. Сол секілді сіздің жанұяңызға да уақытыңызды бөлуіңіз керек. Сонымен қатар өзіңізге де уақытыңызды бөлу керек. Қоғамға пайда келтіретін де уақытыңыз болу керек. Міне осындай уақыттарға бөлген кезде ғана сіздің уақытыңыздың мәні болады. Яғни адам әрдайым құлшылық жасай беретін болса, адам құлшылықтан да жалығуы мүмкін. Сол себептен құлшылық жасаумен қатар адам ілім алған дұрыс. Адам бірақ ілім алса да жалығуы мүмкін. Біраздан кейін ол жанұясымен уақыт өткізген абзал. Сол секілді адам өмір бақи жанұясымен өткізе алмайды. Біраз уақыт өзінде де арнаған дұрыс. Өзінің бұрынайтын ісімен айналысып, егер әрине сол ісіңіз Аллаға жағатын іс болатын болса, сол ісіңізден өзіңізге қоғамға пайда келтіретін іс болатын болса, сөзімізді қорытындылай келе құрметті бауырлар. Бұл дәрістеріміздің негізгі мақсаты уақытымызды тиімді қолдану, уақытымыздың қадір-қасиетін білу, уақытымыздың алдындағы өзіміздің міндетімізді білу. Уақыт өте жылдам, өтеді кетеді. Уақыт дүниедегі барлық нәрседен қымбат. Сіз өміріңіздің соңыңыздағы бір сағатыңызды дүниедегі бүкіл байлығыңызға айырбастай алмайсыз құрметті бауырым. Және уақыт дегеніміз ол бір видео секілді кесіп, орнын ауыстырып қоя салатын бұйым емес. Сол үшін әрбір әрекетімізге, әрбір жүріс-тұрысымызға мән берейік. Аллах бізді өзінің сүйікті құлдарынан қылсын иншалла. Амин.